электр желілерінің тозу мәселесін шешу әртүрлі деңгейде талай рет көтерілді бұл туралы үкіметте парламентте және қоғамдық тыңдауларда сан мәрте айтылды президент тоқаев аталмыш мәселеге тоқталып энергия қуатының тапшылығы туралы ұмытпауымыз керек дегенді энергетикалық теңгерім жоспарына сәйкес биыл қуаттылықты 1 бір гигаваттан асыруымыз керек бірқатар жобаларды жүзеге асыру кейінге қалдырылды ағымдағы жылы жоспарланған қуаттылықтың тек отыз бір пайызы ғана іске қосылады екен депутаттар да бұл мәселені бір күн бұрын қаузаған еді алайда халық қалаулылары желілердің тозуы мен өндіруші қуаттардың жетіспеушілігі проблемаларын шешуді кейінге қалдыру мүмкін емес дегенді да, алға тартып отыр қаңтар айында оңтүстік қазақстан өзбекстан және қырғызстанда электр қуатынсыз қалған жағдай не себепті бұл мәселеге салғырт қарауға болмайтындығына дәлел дейді олар в то же время у специалистов электроэнергетической отрасли экспертов вызывает вопросы насколько справедливо сонымен қатар электро саласының мамандары мен сарапшыларда электро энергиясын тұтынушылар арасында қосымша төлемдердің ауыртпалығы қаншалықты әділ бөлінетіні туралы сұрақтар туындайды бүгінде еліміздің өңірлерімен тұтынушы топтары тариф бағасында айырмашылық көп болуы мүмкін дейді тиісінше қосымша жүктеме әртүрлі болады бұл ретте көтерме сауда нарығы деп аталатын электр энергиясы көлемдерін бөлудің қолданыстағы жүйесінің кемшілігі мен залалдылығы мынада өңірлік нарықтарға өндірілетін электр энергиясының барлық көлемінің үштен бірі ғана түседі үштен екісі тұтынушылар мен делдалдардың белгілі бір тоб арасында әлдеқайда төмен бағамен жабық түрде таратылады осының салдарынан электр энергиясының көлеміне қосымша төлемдерді бөлу кезінде ашықтық пен әділдік қамтамасыз етілмейді дейді альберт рау по мнению независимых экспертов прозрачность и справедливость перехода тәуелсіз сарапшылардың пікірінше инвестициялық тарифке көшудің ашықтығы мен әділдігін электр энергиясын бірыңғай сатып алушы мен сатушының ұйымы ғана қамтамасыз ете алады бұдан басқа бірыңғай сатып алушы электр энергиясына жалпы ұлттық тарифтің ауысуын қамтамасыз ете алады біздің отандастарымыз тұратын өңіріне қарамастан ортақ тариф бойынша төлеуге құқылы ол үшін бірыңғай сатып алушы электр энергиясы мен қуат нарығы теңгерімінің ашықтығы мен тиімділігін қамтамасыз етуі тиіс енді депутаттар мәжіліске бірыңғай сатып алушы ұйымын пысықтауды электр желілерін қолдау үшін қажетті инвестициялар көлемі бойынша есептеулермен қазақстан халқы үшін бірыңғай тарифтің күтілуін өсуімен және тағы басқа инвестицияларға айырбастау тарифі қағидатына көшу тұжырымдамасын ұсынуды тапсырды бірақ бұл саланың бірнеше артықшылығының бірі болуы мүмкін жалпы қазақстан үшін электр энергиясы импортының өсуі өзекті жайт ұлттық статистикалық бюроның деректері бойынша 2021 мың жылы импортталатын электр энергиясының көлемі отыз бес пайызға ұлғайды және біздің еліміз тапшылықты жабуға шамамен 86 миллион жұмсады бұл жерде атом электр станциясын қосу мәселесі туындайды сарапшылардың айтуынша көміртекті бейтараптыққа қол жеткізу және электр энергиясының тапшылығын болдырмау үшін бірден бір рнеше атом электр станциясы қажет